Ал Кентау қаласына жылу ертең беріледі. Жылу орталығындағы 4 жылу қазандығындағы жаңғырту жұмыстары аяқталды. Ал тағы 2 қазандық жыл соңына дейін жөнделеді. Естеріңізге салайық, былтыр бұл шаһардың тұрғындары қысты бүрсең қағып өткізген. Биыл жағдай қайталанбау үшін үкіметтен 9 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Мамандардың айтуынша, жалпы Кентау қаласын тұрақты жылумен қамту үшін 3 қазандық жеткілікті, ал тағы 3-і резервте болады. Қазір жылу орталығының қоймасында 13,7 мың тонна көмір бар. Одан бөлек 44 мың тонна көмір тасымалдауға келісімшарт түзіліп, тасымалдау жұмыстары басталған. Сондай-ақ Кентау қаласындағы 6,6 шақырым магистральді жылу желілері қайта жаңғыртылған. 6 қазандық 15-ші қазан күні қосылуға толыққанды. Биыл енді одан бөлек тағы 7-12 қазандық, ол кестеге сәйкес 1-ші желтоқсанға дейін жұмыстар өтеді. Сол 10-ші желтоқсанда ол екеуінде қосамыз. Сонда станциядағы барлық 8 қазандық толық жұмысқа кіріседі.